Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Қадірменді ақсақалдар, құрметті қадірлі бауырлар, Алла Тағала осы бес намазын жамағатпен деген оқимын деген ниеттеріңізді қабыл етсін. Аллахым осы мәжілістерімізді, Алланы еске алу мәжілістерін біз үшін Аллахым хайырлы, берекелі, пайдалы болу нәсіп етсін. Біз өзіміздің апталық бес намаз алып болатын дәрістерімізді жалғастырып жатырмыз. Өткен дәрістерімізде біз жалпы тақуалық не себепті адам баласына машақат тудырады, қиындық тудырады, не үшін кейбір адамдар осы тақуалыққа келген кезде қатты қиналады екен, бұның себебі не, және де бұны шешетін қандай амалдар бар, осы сияқты мәселелерді қозғаған болатынбыз. Естеріңізде болса, осы тақырыпты қозғау барысында жалпы адамдардың осы тақуалыққа байланысты үш мәртебесі бар деп айтқан болатынбыз. Ең біріншісі, бұл о бастан, кішкентай кезінен бастап осы діннің тәрбиесін көрген мұсылманшылық ортада өскен жас бала, оның өмірі тақуалық ұстануда ешқандай қиындық туғызбайды деп айтқанбыз. Екінші топтағы адамдар, бұл адамдар тақуалық ұстануда сәл қиналады екен өмірде. Қандай да бір қиыншылық, қиын кездері, нәпсімен күресу уақытында болғанда сәл қиналады екен. Үшінші топтағы адамдар бұл толыққанды нәпсілеріне беріліп, өзінің жаңа күнәға тап болған кезде өз-өзін ұстай алмайтын дәрежеде болады. Міне осындай кезде ондай адамдарға не істеу қажет, не айту керек, соны қозған болатынбыз. Сондай-ақ біз жалпы адамға күнәні қызықтыратын екі нәрсе бар деп айтқанбыз. Біріншісі ібіліс шайтан, екіншісі оның тұла бойындағы ішіндегі жаратылысымен бірге келген нәпсісі екен. Неге осы екі зат адамға зиян береді? Себебі біз айтқан болатынбыз, е? Шайтан лағанат бұл адамның дұшпаны болған себепті адамды көре алмай, оны ақыретте Алланың алдында дәрежесі төмен болған қалайды. Оның дәрежесін түсіріп, Құдайдың алдына оның ешқандай бір несі, бір салмағы болмайтын дәрежеге жеткізгісі келеді ібіліс шайтанның. Мақсаты сол. Сол үшін адамды азғырады дейді. Жақсы, нәпсі не үшін адамды күнәға азғырады? Себебі бұл нәпсінің жаратылысы сол екенді. Осы дүниенің ләззаттарын, рахаттарын көру. Нәпсінің о бастағы жаратылысы, мақсаты осы екен. Сол үшін осы екі нәрсеге адам беріліп қоятын болса, осы күнәден арылмайды дейді. Енді бүгінгі дәрісімізде осы екі нәрсеге затқа қалай тойтарыс беру керек адам баласы. Сол жөнінде Құдай қаласа сөз қозғайтын боламыз иншалла. قال المصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه في الدارين امين والعاقل لا يؤثر الحقير القليل الفاني على الكثير الخطير الباقي غير مقرون بنقص بلا تعب ولا نصب. Енді жақсы, қандай да бір мұсылман адамның осы нәпсісінің дәрежесі әртүрлі болады, бірақ әр қайсында Алла Тағала ақыл беріп қойды дейді. Кез келген жағдайда кез келген адам бір күнәні істемей тұрып, осы күнәні не үшін істеп жатырмын мен? Ертең осы күнәні жасайтын болсам, менің ақыреттегі жағдайым қандай болмақ? Мен қазіргі уақытша болған бір ләззатын, дүниенің рахатын көремін деп, ертең мәңгі ақыреттің азабына тап болам ба? Ақыреттегі жәннаттың мәңгі рахатына сонда мен осы уақытша ғана нәрсені айырбастаймын ба деген нәрсе ой келу керек деп жатыр. Себебі қаншалықты адамның нәпсісі зор болып, күшті болатын болса да, оған тойтарыс беретін тек қана ақылы екен. Мен қазір осы күнәні жасайтын болсам, ертең менің жағдайым өзгермейді. Мен ертең дәрежем көтерілмейді, тақуалығым өспейді бұл күнәден. Керісінше мен масқара боламын. Менің бұл дүниеде де ақыреттегі дәрежем менікі өспейді емес, керісінше түседі. Осыны не істеу керек деп жатыр? Адам ойлау керек деп жатыр. Себебі ақыл болмаса адам жануарға ұқсайды дейді. Не үшін жануар мен адамның айырмашылығы не нәрсе бар деген кезде, жануардың ақылы жоқ. Бұл өзінің табиғи
жаратылысымен ғана істеп жатыр ол нәрсе. Ал адамның осы нәпсіне берілмейтін не бар екен? Ақылы бар дейді. Осы ақылға көп жүгіну керек дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің сахабаларына қандай да бір күнәларды тастауына ең бірінші неге жүгіндірген? Ақылға жүгіндірген. Бірде бір сахаба келіпті. Уа Алланың елшісі, сіздің әрбір айтқан нәрсеңізді мен орындаймын. Қандай тыйымдарыңыз бар, соны бәріне көнемін. Бірақ маған бір күнәға рұқсат беріңізші. Мен осы зинақорлықты тыюына мен шамам келмей жатыр. Деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ол сахабаны не істемеді, қайтармады. Барып құрып кет, күнәһар деп айтқан жоқ. Бәлкім не істеді? Осы күнәні жасауда ақылға салды. Парасатты болуға шақырды. Сонда не деп жауап берді? Егер сен осы күнәні жасайтын болсаң, тура осы күнәні ертең сенің анаңа, қарындасына, қызына дәл осы сияқты күнәні рұқсат болуын қалайсың ба деген. Қараңыздаршы, ақылмен адамды не істеп отыр? Күнәдан тыйып отыр. Сонда сахаба бірден не деді? Намысына беріліп, жоқ, уалла неші деді. Валлахи, Алланың атымен ант ішейін, осы күнәні мен ешкім жақындарынан болған ешкімге қаламаймын дейді. Сөйтті дағы өзінің несін, күнәсін тастаған. Міне, құрметті бауырлар, дініміз қандай да бір күнәға тап болғанда адамды ең бірінші ақылға салуды бұйырады. Бұл дүниеде жетістікке жеткен кез келген адам, бұл мұсылман болсын, мұсылман болмасын, өзінің нәпсісін ақылмен бағындырғанды. Қазір намаз оқымайтын әлемде қаншама адамдар бар. Бірақ солардың әр қайсысы, мысалы, бәрі бейшара болып кедей болып жүр ме? Жоқ әлбетте. Олардың көбісіне бір жетістікке жеткен, дәулетке жеткен өзінің, біз айтамыз ғой, өзінің ақылмен, күшімен деп, жоқ. Әр жетістікке жеткен адам өзімен жұмыс жасаған, өзінің тәрбиесін, нәпсісін тәрбиелеумен әлек болған кезінде. Ол оңай емес. Нәпсіні күнде тұрғызып, таңертең тұрып, жаттығу жасау, таңертең тұрып, бір жақсы өзінің мақсаттарын жазу, таңертең тұрып, жаттығу жасап, осы бүгінді болашағыма не нәрсе жасаймын деудің өзі де негізі нәпсіге ұнамды нәрсе емес. Бірақ солардың әрқайсысы өзінің нәпсісін тәрбиелеп, өз-өзін жеңгендер белгілі бір дәрежеге жетеді. Бірақ Алла Тағала оларға не? Осы дүниенің қызықтарын береді. Бірақ біз мұсылмандар ше, біз неге осы сияқты тәрбиені өз-өзімізбен ақыреттің азығын аламыз деген ниетпен неге жасамаймыз? Демек, нәпсінің тәрбиелеудегі ең бірінші жолы бұл оны не істеу екен? Ақылға салу екен. Екінші нәрсе, жүректі жібітіп, оны күнәдан тазартудың екінші жолы бұл ақырет туралы көп ойлау екен. Дұрыс, адамның жүрегі күнәмен толған кезде оны тазартуда көп уақыт алады. Ол бір уақытта кет қалмайды. Кезінде сахабалардың өздері бұрынғы жахилеттік надандықтарын бір мезетте тастайтындай оларға Алла Тағала құдірет берді де. Бірақ осы нәпсін өмір бойы жалғастырып оны тәрбиелеуде оны әр қайсының өзінің бір машақат қиындыққа соқтырды. Бір жүректі, күнәға толған жүректі жібіту үшін құрметті бар, оны көптеген Алланы зікір алумен, Құран оқумен, жақсы амалдар жасаумен ғана біз ол жүректі жібітеміз. Қазіргі жағдайда бір мезетте есімізді жиюіміз мүмкін, бірақ әр қайсымыз қазір осы жиыннан бастап өзіміздің жеке-жеке жұмыстарымызға оралғаннан кейін нәпсіміз қайта оянып бастайды. Сол кездегі жихад, сол кездегі күрес сол кезде басталады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір жорықтан шыққан кезде сахабаларынан не деді? Біз кіші жорықтан ұлы, үлкен, осыдан да ұлы жорыққа бара жатырмыз деген. Сонда сахабалар, Алланың елшісі, бұдан да үлкен ұлы, қандай ол жорық деген кезде? Нәпсімен күресетін жорық деп айтқан. Демек, нәпсімен күресетін жорық, бұл ең ұлы жорық екен. Ең үлкен Алла жолында жихад екен. Сол үшін, бұл дүниедегі мақсат әрбір адам негізінде өзінің нәпсісімен әлек болатын болса, өзімен жұмыс жасайтын болса, бұл әлем негізі дүние өз-өзімен түзеліп қалады. Біз өзіміздің өмірімізді біреудің өмірімен араласумен шұғылданбай қойық. Әрқайсымызда өзіміздің бойымызда толып тұратын көптеген кемшіліктер, қателеріміз бар. Әлі тәрбиеленгенмен нәпсі бар мысалы. Нәпсіміз бір нәрсені жақсы көреді.
бірақ дінімізде қандай Алла тағала әмір еткен нәрселер бар, заттар бар, мысалы құлшылықтың қаншама түрлері бар, оларды қашан жасаймыз? Соларға да не істеу керек екен? Нәпсіні тәрбиелеу керек екен. Ал ол ең бірінші қалай жүзеге асады? Ең бірінші Алланы еске алып, ақыреттің азабын көп еске алумен істейді, іске асады деп жатыр. Демек, жүректі толтыру, иманға толтыру, бұл күнделікті жұмысты талап ететін, үлкен бір еңбекті талап ететін іс екен. Шейх рахимахулла өзінің бұл бапты аяқтап, екі мысалмен келтіреді. Яғни жүректі қалай жібітеміз, нәпсіні қалай тәрбиелейміз деген кезде екі мысал келтіреді. Соны алғашқы мысалы, егер қандай да бір адам киіміне бір қандай да бір дақ, ауыр бір кетірмейтін дақ түсетін болса, ол киімді қалай жуады ол? Ол бір жуы мүмкін, одан кетпеуі мүмкін. Оны кептіріп, қайтадан екінші мәрте қайтадан сықылап жуады дейді. Жәнегі дағы кетпейінше ол киімін жумай қоймайды ғой дейді жәнегі. Өйткені басқа киім жоқ кетін. Тура сол сияқты адам өзінің жүрегін күнделікті тазарту керек екен. Әр қайсымызда бойымызда бір кемшіліктер, күнәлер толы жүрек. Осы күнәлерді кетіретін ғана бір ғана амал күнделікті оны тазарту. Күнделікті Алланы еске алып, оның Құранын, кәләмін оқу, адамдармен жылы жүзді болу, жанашу, дұға жасау, мейірімді болу, әдепті болу. Осы сияқты амалдар не істейді екен? Жүректі жібітеді екен. Жүректі жібітіп, оны не істейді екен? Тазартады. Міне, осы бірінші мысалы осы екен. Екінші мысалы дейді, егер қандай да бір адам ауырып қалатын болса, кейбір адамдар, Алла тағала баршамызды ауыр дерттерден сақтасын. Бірақ та бір адам ауырып қалатын болса, ол ауруды кетіруді не істейді екен? Көп ем қабылдайды ғой. Ол жайдан жай отыра бермейді. Ол ем қабылдайды. Неше түрлі процедуралар болады. Соны әр уақытысымен уақытысымен сақтап отырады мысалы. Бір түске дейін таңертең ішетін мынандай дәрім бар дейді мысалы. Түсте ішетін мынандай дәрі бар дейді. Қараңыздаршы, қандай тиянақты болады да? Өз-өзін емдегенде адам тиянақты болады. Тура сол сияқты жүрек рухани дертке де шалдығады. Осы рухани дертке шалдыққан кезде адамның өзіне осы дертке қарсы емін қолдану керек күнделікті. Бұл ем қабылдамасан ауру өзімен өзі кетпейді ғой. Дұрыс, Алланың дертін несі көзі Алладан, бірақ соның себебін де жасауымыз керек. Біз тәни дертке шалдыққан кезде емді қабылдауда қандай тұрақты болсақ, рухани дертке шалдыққан кезде де сол рухани дертке қарсы емді қабылдауда да тұрақты болуымыз керек. Осы тұрақтылықты сақтайтын болсақ, иншалла бір күні жүрегіміз өзімен өзі сондай нұрланып, иманға толып, күнәға тап болған кезде сол күнәні жек көретін болатын дәреже жетеміз. Ойламаңыздар, бұл күнә негізі өте жек көрінішті нәрсе. Адамдардың жүректері соншалықты күнәға батып кеткен себепті күнәсіз өмір адамдар көре алмайды. Мысалы, ішімдікке әбден үйренген адам бұл дүниенің қызығын ішімдіксіз көре алмайды да, қараңыздаршы, қандай дәреже жеткен. Бір қызықты бір іс болса, ішімдікпен қасына болады стол. Бір қуаныш жағдай болса, ішімдік тұрады. Қайғылы жағдай болса да ішімдік тұрады мысалы. Өмірдің қандай қызықты болсын, қуанышты болсын, қайғылы сәттер болса ішімдік тұрады да, Құдай сақтасын. Неге? Өйткені өмірдің басқа қызығы жоқ та. Бірақ негізінде күнә адамға жек көріністі көрінген. Қазір кішкентай балаға, фитраты тап-таза болған кішкентай балаға бір күнәні көрсен, ол жылайды, көзіне жас алады, қорқады ондай нәрселерден. Негізі бұл адам өскен сайын күнәға бейімделеді деген нәрсе жоқ. Адам өскен жасына қарамастан күнәға тап болған кезде, фитраты таза болған адам күнәға тап болған кезде ол қорқады, қашады одан, жылайды. Міне осы нәрсенің қалау керек қой. Жүректер осы нәрсеге негізі бейім. Ал осы нәрсеге дәрежеміз соған жеткен кезде иншалла сол кезде иманның ләззатын сол кезде адам сезіне бастайды. Кезіндегі сахабалар, үлкен әулие адамдар не үшін намазды сағат сайын түнмен оқитын болған? Демек соның ләззатын сезіне білгенде, діннің рахатын көре берген, нәпсілерін сол діннің рахатын сезіндіруге тәрбиелеген әбден. Өзінің күнделікті өмірлерін құлшылықсыз, адамдарға жақсылық, адамдарға жақсы амал жасамаусыз өздерінің өмірлерін көрмеген, өздерінің ақыреттің дәрежесін байтқан кезде ойнап күліп қана дайындаған бұл өмірде. Ертең Алланың уәде етілген мысалы күні ажалы келген кезде ажалдан қорықпастан дайын болған ажалға ше? Біз ше?
ажалға дайынбыз ба? Дайын емеспіз. Өйткені күнәларымыз толып жатыр. Қорқамыз ертең. Бірақ сол кісілер не істеген? Қазіргі өлу керек дайын болып болса, дайын болған, өлімге де дайын болған. Сол үшін әр қайсымыз не өлімге дайын болатын дәрежеде болуымыз керек. Ол үшін не істеу керек екен? Өз-өзімізге жұмыс жасау, нәпсімізді тәрбиелеу керек екен. Осымен Шейх рахимахулла осы тақуалық ұстануда нәпсіні тәрбиелеуде осы бабын аяқтайды екен. Енді келесі бабымыз фаида фи фаратил хауфи би сабаби идмамил фикри дейді. Кейбір адамдар мына өзінің ойға қатты тәуелді болған себепті шамадан тыс қорқа береді екен де. Мысалы, біттім енді құрдым. Енді осы нәпсің бітті. Құдайда маған енді шешім жоқ. Құдайда маған бір рахымы жоқ деп не өз-өзін тастап қойды екен. Сонда автор не дейді? Шейх: "Қад яфрутул хауфу би сабабил инмамил фикри, фаяхша минху ан ясира кунутан, фала будда ан юксара би рухир раджаадит." Кейбір адамдар осы күнәға әбден берілген себепті үміт үзіледі дейді. Жоқ дейді, ондай болмау керек еш уақытта. Үміт еш уақытта үзілмеу керек. Күнәнің қандай толған болсын, ең бірінші Алланың кеңшілігінен үміт үзілмеу керек еш уақытта. Бітті, мен адам болмаймын дейді біреулер. Сен адам болмайсың деп айтады мысалы. Ондай сөздерге елемеу керек. Кез келген уақытта, қандай жағдайда болсын, Алланың үмітінен еш уақытта үзілмеу керек екен. Сол үшін дінімізде мынандай қағида бар. Адам жас болған сайын тақуалы көбірек болу керек дейді. Өз-өзіне нәпсісіне деген қатты ұстау керек дейді. Бірақ адамның жасы үлкейген сайын не істеу керек дейді? Аллаға деген мейірімі, үміті көбірек болу керек дейді. Демек, жас кезімізде үміттен гөрі қорқыныш көп болу керек бізде. Өйткені жаспыз. Өйткені нәпсіні тәрбиелейтін қазір уақыт келіп тұр. Бірақ жасы келген адамдар үшін не істеу керек? Қорққаннан қарағанда үміт көбірек болу керек дейді. Осылай болу керек дейді. Жас кезінде қорқу көбірек болу керек те, жас үлкейген сайын керісінше қорқа бермеу керек. Алланың рахымы шексіз, Алла мейірімді деген үмітпен адам жүру керек дейді. Неге? Өйткені адам әлсіреген сайын шайтан азғырлауы мүмкін. Шайтан айтады: "Ертең сен бітті. Құрыдың бітті. Сен саман келмейді мына жерге. Мешке келуге шаман келмейді. Бітті, сен құрысың" деген неше түрлі ойлар тастауы мүмкін. Бірақ сол сәтте Алланың мейірімінен, үмітінен үзбеу керек еш уақытта. Жоқ, шамам келмесе де Алла көріп тұр жағдайымды. Ең басты жүрегімде менің ықыласым бар. Ең басында мен жүрекпен Алламен біргемін деген үміті басым болу керек. Қорқа бермеу керек екен. Осыны Шейх рахимахулла біздерге не істеп үгіттеп отыр. Сол үшін де дінімізде жалпы шектен шығуды, шектен шықпаймыз да, және де дінімізде қатты салғырт танытпауымыз керек. Кезіндегі исламға дейінгі үміттердің кемшілігі дінде қатты ұстанамы деп адасқан тайпалар болған, үміт қауымдар болған. Мысалы, Бану Исраил ұрпақтарының ішінде яхудилері дінді қатты ұстанамыз деп адасты. Тура сол сияқты мына насрани дейміз кітап иелері дінді қатты тастап қойып, дінді әлсіретіп, олар да адасты дейді. Ал бірақ шынайы ислам діні бұл ортаны ұстанатын дін дейді. Дінде қатты ұстанбау керек те, және де дінде қатты әлсіз болмау керек. Өзінің қатты ұстанатын жерлері де бар, және де өзінің дінге қатты ұстанбайтын жерлері де бар екен. Сол үшін құрметті жамағат, Алла Тағала баршамызға дінімізде берік болуымызды нәсіп етсін. Алла Тағала біздің нәпсілерімізді тәрбиелейтін күш қуат нәсіп етсін. Алла Тағала Алланың рахымынан еш уақыт үзбейтін кәміл иман баршамызға нәсіп етсін. Алла Тағала баршамызға екі дүние бақытын, екі дүние ізгілігіне жеткен салихалы, тақуалы құлдарынан болуымызды баршамызға нәсіп етсін. Уа ахиру дауана анил хамдулиллахи раббиль алямин. Аллаху